Грендекс компаниясы ұсынған милдронат препараты. Милдронат препаратының дәрілік үш түрі бар, яғни милдронат 250 мг және 500 мг капсула түрінде ішке қабылдауға арналған, көктамырға енгізу арқылы, яғни инъекция түрінде. Милдронат ақыл-ой жұмысына қабілеттілікті жақсартады, сергітетін әсер береді, дене шыдамдылығын арттырады, ағзаның ауырсыну төзімділігін жақсартады. Милдронатты келесі жағдайларда қолдану қажет: жоғары ақыл-ой және дене жүктемелері кезінде, жұмыс қабілеттілігінің төмендеуі, концентрация мен зейіннің, жадының, дене шыдамдылығының төмендеуі, шамадан тыс және ақыл-ой жүктемелерінен кейінгі әлсіздік пен шаршауда. Жүрек және қан-тамыр жүйе ауруларында, тұрақты стенокардия, созылмалы жүрек жеткіліксіздігі, ми мен қан айналымының жедел және созылмалы ишемиялық созылуларында, бас жарақаттары мен энцефалиттен кейінгі сауығу кезеңінде. Милдронат 250 және 500 мг қалай қабылдау керек? Милдронат 250 күніне 2 рет қабылданады, таңертең және түске дейін, ал 500 мг күніне 1 рет қана қабылданады. Милдронатты кешкі сағат 17:00-ге дейін қабылдау қажет, себебі сергітетін әсер береді. Яғни ұйқыңыз ашылып, жұмысқа деген қызығушылық оянады. Препарат кімге арналған? 18 жастан асқан ересектерге, ал қолдануға болмайтын жағдайлар кез келген дәріге жоғары сезімталдықта, жүктілік және лактация кезінде. Достар, менің YouTube каналыма тіркеліп, қазақша каналдың дамуына үлес қостыңыздар. Назарларыңызға рахмет.